Сенат қоғамда үлкен дау туғызған жер кодексінің кей нормаларын тоқтату туралы заңды қабылдады. Нақтырақ айтқанда жерді сату шетелдіктерге жалға беру мәселесі пісіп жетіліп, құжат күйінде қос палатаға қайта түсуі қажет. Ал бұдан бұрын жепшеңіл қабылданып кеткен заң төңірегінде сенаторлардың сауалы енді пайда болғандай. Соңғы 16 жылда 6 рет өзгертілген заңды сынаған Бірғаным Әйтімова жер дау туралы министрлік позициясын сұрады. Сондай-ақ сенатор президент қаулысымен құрылған комиссияның пікірі әлі бір арнаға тоғыспай отырғанын айыптай сөйледі. Сегодня, как таковой, единого мнения пока нет. Ортақ пікір қалыптасқан жоқ. Сәйкесінше министрліктің позициясы туралы айту әлі ерте. Шілденің соңына дейін ел жерді аралаймыз. Кейін жерді сату, жалға беру, я қазақстандықтарға жалға қалдыру жайында ортақ шешімге келеміз.